Қоғам үшін қажетті салаларды цифрландыру әуелгіз. Мәселен, денсаулық сақтау саласына сандық жүйені енгізу. Мұндайда ойға оралатыны электронды кезек пен қатталған қағаз бастылықтан құтылу. Саладағы сандық сапаға екпін беріліп отырғаны да сондықтан. Бұл орайда ілкімді істер баршылық. Мәселен, енді ауруханаға бармай-ақ, үйде отырып электронды паспорттың көмегімен қалаған дәрігеріңізге кез келген уақытта тіркеле аласыз. Ал ол үшін қажетті компьютерлер мен медициналық қызметкерлердің 97% қамтылған көрінеді. Мұндай мәліметтерді облыстық денсаулық сақтау басқарма басшысының орынбасары Хамид Мырзақасымов журналистерге арналған жиында жіп кетізді. Спикердің айтуынша, қазіргі таңда облыс бойынша 5260 медициналық қызметкерлердің жұмыс орны бар. Тарқатып айтсақ, тізімдегі 5000 мекеме компьютермен қамтылған. Бұл 97% құрайды. Енді жүздік межеге жеткізу үшін облыстық бюджеттен 1013 компьютер алуға 152 миллион теңге бөлінді. Тараз қаласы мен аудан орталықтарында интернет желісімен қамтылуы тиіс 398 мекеменің 364-і желіге қосылған. Сымсыз желі тартылмай тұрғаны 34. Бұл шалғайда жатқан елді мекендер. Енді олар да сандық жүйеге өтуі тиіс делінді брифингте. Қазір таңда Дамумет компаниясымен оның КМИС медициналық ақпарат жүйесімен 18 мекеме біздің облыста жұмыс істеуде. 25 медициналық ұйым Development компаниясы, Human Development компаниясының Елсемет медициналық ақпарат жүйесінде енгізілген. Осы жүйе бойынша қазір бізде 100% облыста медициналық ақпарат жүйесімен қамтылған барлық мекемелер.